Ну и завершающий матч 12-го тура. Жанибек Салим против Бексултана Толиметова. Манчестер Сити Челси. Уральск против Кокшетау. И да, вы можете подумать, что это английская премьер-лига проходит в четверг вечером. Нет. Это виртуальный футбол. Манчестер Сити Челси. Как и совсем недавно в реальном футболе эти команды встречались. Я напомню, тогда держал победу Манчестер Сити с минимальным счетом 1-0. Что у нас произойдет в виртуальном футболе, узнаем в ближайшие плюс-минус 15 минут. Бексултан Толиметов играет за Челси, но за Манчестер Сити Жанибек Салим. Слева Жанибек Салим. Вы видите его фотографию. Справа Бексултан Толиметов. Можете ознакомиться с двумя фиферами, которые участвуют в замечательном турнире Ситан Про Лиг. Мората. Стерлинг. Мората. Подача в штрафную. Это было очень опасно. Рахим. Сегодня, кстати, два стерлинга у нас. В каждой команде по стерлингу. В Манчестер Сити это Рахим Стерлинг. В Челси это Дюжон Стерлинг. Еще в Тоттенхэме Казая Стерлинг. В общем, очень много стерлингов. Угловой тем временем зарабатывает Бексултан Толиметов. Подача. Отбился Жанибек Салим. И контратака сейчас получится у Манчестер Сити. Кевин Де Брюйне. Яя Туре. Лерой Сане. Яя Туре. Можно давать дальше на фланг. Получает мяч Бенджамин Менди. Гюндоган. Кун Агуэро. 1-0. Седьмая минута встречи. Серхио Кун Агуэро. Пропал куда-то, что Серхио Кун Агуэро. Какая-то магия. Это баг, видимо, FIFA. Не покажет нам уже повтор, но только что просто испарился Серхио Кун Агуэро. Вот он появился снова. Тем не менее, как бы там ни было, испарился он или появился. Счет на табло становится у нас 1-0. Жанибек Салим в своей первой же атаке забивает гол. Отбился в самом начале игры от двух атак Бексултана Толиметова. Провел свою и, пожалуйста, 1-0. Жанибек Салим выходит вперед. Фабрегас. Виктор Мозес. Жиру. Здорово! Выше ворот. Как весело у нас матч начинается. Бексултан Толиметов набрал сейчас просто супер форму. Не такую супер форму, как Равшан Бабаев. В принципе, от Жанибека Салима хорошую форму мы и ожидали. Это финалист Ситанта Кап. И парень реально умеет играть в FIFA 18. На своем личном опыте испробовано. Поверьте мне. Вот Бексултан Толиметов ни шатка ни валка начал турнир. А вот в последних матчах перекладина Альвара Мората попадает. Не везет Бексултану Толиметову. А вот в последних матчах Бексултан Толиметов очень здорово играет практически в каждом матче. Ну и сегодня, я думаю, даст бой он Жанибеку Салиму. Лерой Сане пробивает угловой, зарабатывает Жанибек Салим. 14 минута встречи. У нас просто игра. Если мы до этого комментировали матч Муслима Сагимбаева и Олжаса Исентаева, там была игра без центра поля, то тут практически вообще ее нет. Сане, Стерлинг, 2-0. Рахим Стерлинг. Прям матч не отпускает, не дает просто замолчать ни на минуту, в смысле взять паузу какую-то. Атака на атаку. И вот уже второй гол Рахима Стерлинга. Я обожаю такие матчи. Бывают даже в виртуальном футболе, дорогие друзья. Если вы следите за нашим турниром, за, в принципе, киберболом в целом, да, бывают такие матчи, которые, ну, просто невозможно смотреть. На нашем турнире тоже такие были. Не буду я их называть, дабы никого не обидеть. Но вот сейчас, по крайней мере, по 17 минут просто супер матч. Альваро Моррата пробивает. Немного голос почти не сорвал.
Жиру, Марата, мимо ворот. 18 минута игры. У Бексултана Тулеметова как минимум уже была возможность для того, чтобы трижды отличиться. Но вот этот парень по фамилии Мулич. Жанибек Салим и Мурат Урхожаев. Два фифера нашего турнира, которые удивляют выбором голкиперов. У Мурата Урхожаева стоит Адам Богдан, он играет за Ливерпуль, я напомню. А Жанибек Салим в Манчестер Сити, у него стоит Мурич. Ну, увидим. Марата 2-1! 2-1, 20-я минута. Только я хотел что-нибудь вам рассказать, как тут же Бексултан Тулеметов сказал: не рассказывай, следи за игрой. Следи за игрой, потому что она обещает быть невероятно огненной. 21-я минута. Альваро Моррата делает счет 2-1. Сокращает счет на табло Бексултан Тулеметов при помощи испанца Альваро Моррата. Стерлинг. Де Брюйне. Ну что ж, продемонстрируется атаки своей. Лерой Сане. Удар его заблокирован. Жанибек Салим продолжает атаковать. Куно Гуэро. Гюндоган. Серхио Гуэро. Гюндоган. Сане. Сане. Финтит. До удара дело дойдет или нет? Много финтит Лерой Сане. Гюндоган. Агуэро. Вот здесь можно было пробивать. А это уже Дюжон Стерлинг. Блокирует удар. Было бы здорово, если бы Рахим Стерлинг пробивал, а Дюжон Стерлинг бы его заблокировал. Просто демония какая-то Стерлингов у нас в FIFA. А тем временем 27-я минута встречи. А вот он, Рахим Стерлинг. А вот он, Куртуа. Счет на табло не меняется. 29-я минута встречи, счет 2-1, впереди Жанибек Салим. Орал мен Көкшетау арасындағы талас, қадірменді көрермендер, Манчестер Сити және Челси, Жанибек Салим мен Бексултан Тулеметов арасындағы ойын. Әзірше есеп 2-1, Жанибек Салимнің алда келе жатқанын көріп отырса, және оралдық киберспортшы шабуылда Куна Гуэра соққы, алайда қорғаушыларға тиіп кейін қайтып отыр. Аргентиналық шабуылшы ары қарай да ұмтылысын жалғастыруда. Лерой Сане және есеп 3-1, қадірменді көрермендер. Лерой Сане дубльдің авторы атанып отыр. Осылайша Жәнібек Сәлім бүгін кездесудегі өзінің 3-ші голын соқты. Қадірменді көрермендер, бұл жерде не Куртуа да, не Челсидің басқа қорғаушылары да көмектесе алған жоқ. Енді Жәнібек Сәлімнің бұл кездесуде фаворит екені белгілі болған еді. Өйткені қазір турнир кестесінде дәл қазір 5-ші орында келе жатыр. Бірақ бүгінгі осы ойында жеңіске жетсе, үздік үштікті түйіндейді. Бұл жігіттің еншісінде 7 жеңіс, 3 мәрте жеңілген, 2 тең нәтиже бар. 23 ұпай әзірше тұр. Енді біз Бексултан Тулеметовтің жауабын тамашалайық, қадірменді көрермендер. Бірақ қазір Оливье Жируға қарай асырылған пас діттеген жеріне жете қойған жоқ. Яя Туре Кайл Уокерге тастады. Оң қапталда қазір Кевин Де Брюйне қабылдаған еді. Рахим Стерлинг әдемі тоқтатты. Лерой Сане тағы да допқа иелік етуде. Әріптестерін қарастыруда. Яя Туре, Кевин Де Брюйне осы жерден бельгиялық жартылай қорғаушы соққы жасай алады. Міне енді ғана жасаған еді, алайда қақпаның бағанасына тиіп кейін қайтты. Куртуа құтқарды. Міне әдемі соққы болған еді бұл жерде. Куртуаның қолына тиіп барып қақпаның бағанасына тиген екен. Бексултан Тулеметовтің еншісінде 15 ұпай бар қазір. Бұл жігіт 4 рет жеңіске жеткен, 5 рет жеңілген, 3 мәрте қарсыластармен тең түскен. Рахим Стерлинг және Венсан Компани қазір есепті 4-1-ге дейін жеткізуге жақсы мүмкіндігі бар еді. Фабрегас бірақ Манчестер Ситидің қорғаушыларынан өте алған жоқ. Куна Гуэра, Запа Коста, Фабрегас, Виктор Мозес, Альваро Моррата назарларыңызда. Бірақ тағы да Моратаның Оливье Жируға асырған пас өткен жоқ. Серхио Агуэро, Жәнібек Мүсілім қазір
Жәнібек Сәлім шабуылдауда, бірақ тағы да Кун Агуэра қасырған пас өткер жоқ. Дегенмен Жәнібек Сәлім бұрышланнан допты көтеруге мүмкіндік алады. Міне соңғы эпизод сіздер назарларыңызда. Запакостаның аяғына тиген добалаңнан шығып кеткен екен. Және Жәнібек Сәлім қазір бұрыштан доп асырады. Жерлете ойната салды Рахим Стерлинг. Допты өзінде тым көп ұстап қойған секілді. Виктор Мозес. Неге қазір, неге бұл жерде Альваро Маратаның соңына дейін жүгіртпеді? Таңғалдырды Бексұлтан Төлеметов осындай бір шешіммен. Дегенмен қорғаныста сауатты ойнады бұл жолы деп айтайық, өйткені бұған дейін үш гол жіберіп алғанын көріп отырсыздар. Оливер Жиру орталық алаңда Виктор Мозеске тастаған еді, бірақ осы жерден бірінші тайм аяқталды. Қадірменді көрермендер, Жәнібек Сәлім және Бексұлтан Төлеметов арасындағы кездесу бірінші тайм голдарға толы болды. Есеп 3-1. Енді үзіліс, қазір үзілістен кейін қайта жолығамыз. Продолжается у нас суперматч между Жәнібеком Сәлімом и Бексұлтаном Төлеметовым. Счет у нас 3-1 после первого тайма. В атаке Сәлім, Лерой Сане, Агуэро. Там было положение вне игры Лерой Сане. Вот на ваших экранах. Далеко убежал Лерой Сане. И в его направлении как раз таки Жәнібек Сәлім и отдавал их передачу. Седьмая минута встречи. Я напоминаю, что это завершающий матч 13-го тура. Уже было сыграно 7 встреч. Ну и это последняя. Восьмая. 104-я игра на турнире Сетанда Про Лиг. Можете себе представить. Агуэро попадает в штангу. Маркус Алонсо сейчас разряжает обстановку. Просто невероятный какой-то момент. Но все-таки не повезло Жәнібеку Сәлімі. Агуэро будет вбрасывать мяч. Уолкер. Яя Туре. Рахим Стерлинг. Финтом убрал защитника. Вот мы видим все удары. Все три удара Рахима Стерлинга. Один гол, один в створ и один мим. Вот только что мяч просвистел мимо штанги. Куртуа. Вот с Надой совсем один. Альваро Марата. Фабрегас. Мозес. Жиру. Снова Виктор Мозес. Педро. Альваро Марата. На этом заканчивается атака Бексұлтана Төлеметова. Стерлинг. Де Брюйне. Гюндоган подключает Бенджамина Менди. Агуэро здорово забрасывает. Вот это гол! Вот это, извините меня за выражение, в кавычках, баночка. Как здорово сейчас сыграл Жәнібек Сәлім. Аплодирую стоя. Смотрим еще раз. Пас верхом и в касание. Рахим Стерлинг. Браво, Жәнібек Сәлім. 4-1 у нас на табло. 4 гола забил Жәнібек Сәлім. Ворота Бексұлтана Төлеметова. Ну и что сейчас делает Бексұлтан Төлеметов? Видимо, уже смирился с поражением. Ну, или просто вытягивал на себя прессинг Жәнібека Сәлімі, либо просто уже наслаждается игрой. Хотя, когда ты проигрываешь 4-1, назвать наслаждаешься игрой очень трудно. Де Брюйне. Стерлинг, Серхио Агуэро. Хороший пас в разрез на Рахима Стерлинга, но не дошел.
Фабрегас. Атака Бексултана Тулеметова правым флангом. Альваро Мората. Хоцанадои. Оливье Жиру. Финтит. Альваро Мората подключает Фабрегаса. Ложный замах. Винсент Компани здесь заблокирует удар. Но продолжается атака Тулеметова. Альваро Мората. Здорово. Еще один супергол. Два подряд шикарнейших гола мы смогли увидеть. Я думаю, что эти два мяча должны просто попасть в рубрику «Лучший гол тура» в программе «Сетанта Pro League Review». 4-2. 4-2. 66-я минута матча. Сане, Де Брюйне, Сане. Вырвал все-таки мяч. Перекладина. Агуэро забивать. Еще раз перекладина. Что ж творится-то в нашем матче? Ну, просто парни решили сегодня. Тур вообще был мировой. Все делили очки. Были несколько таких скучных матчей. И вот в завершающей встрече 13-го тура Бексултан и Женебек решили за всех отплатить этой супер игрой, потому что здесь ни на секунду не скучно. Все очень весело, круто и одно удовольствие наблюдать за таким вот футболом. А пока я вам рассказывал про удовольствие, которое получаем мы с Валиханом Косамбаем, несколько изменений сделал Женебек Салим. К сожалению, я не успел понаблюдать, что он именно сделал. Сейчас увидим. Если какие-то это будут замены, то... Да, Бернардо Сила и Габриэль Жезус появляются. Лерой Сане и Рахим Стерлинг. Аут, как говорится, и угловой будет. Угловой Женебека Салима. Бернардо Сила вышел, что на замену будет его разыгрывать. Диас. Супер! Еще один угловой. Как сейчас убрал. Болл-ролл называется этот финт. Смотрим еще раз. Нет, нам этот финт не показали. Нам показали уже удар и заблокированный удар от Бексултана Тулеметова. Еще один угловой. Снова Бернардо Силва. Подзывает Серхио Агуэро. По центр Диас! 5-2! Ну, на этом можно уже, наверное, поздравлять Женебека Салима, потому что сегодня этот парень просто перфекто. 69-я минута встречи, счет 5-2, впереди Женебек Салим. Брахим Диас, назарларыңызда, керемет соқымен көзге түсті, және Женебек Салим 5-2 есепмен алға шықты. Да, бүгін кездесудің жеңімпазы шамамен 70-80% анықталып қойды деп айтсақ болатын шығар, және... Бұл женістен кейін Жәнібек Сәлім үшінші орынға қайта көтеріледі. Ал Бексултан Төлемет Альваро Моратамен дубль жасады, бірақ одан артыққа әзірге деп айтайық, әзірге шамасы жетпей жатыр. Запакоста орталық алаңға қарай бұрылды. Виктор Мозес бар бұл жерде, бірақ Виктор Мозестің жыруға асырған пасы өтті Альваро Мората. Алайда Жәнібек Сәлім қазір қорғаныста өте сауатты, жап-жақсы ойнады. Жәнібек тағы да шабуылға шығып жатқанын көріп отырмыз. Гюндаган Бенджамин Мендиға қалдырды. Әдемі пас, және Брахим Диас шамалы допты жұмсақтау қабылдағанда мүмкін алтыншы голды да біз сіздермен көретін бе едік деген ой болып тұр. Запакоста алға қарай асырған еді, алайда міне енді ғана жыруға жетіп отыр. Оливье допты тоқтатты. Айбаланға асырылған пас. Гюндаган қорғаушыларына тамаша көмектесіп жатыр. Куно Агуэроның Габриэль Жезусқа асырған пас. Алайда бразилиялық жартылай қорғаушы, шабуылшы бұл жерде допқа жете алған жоқ. Аут. Жәнібек қазір қапталған допты ойынға қосып алды. Кайл Уокер, Яя Турре, Агуэро, Диас. Қайтадан Диас соққы! Браво, Куртуа. Енді командасының қолынан келгенше құтқарып жатыр бұл қақпашы. Дегенмен соның өзінде Жәнібек Сәлім бұл бельгиялық бағана күзетшісінің қақпасына 5 гол ұрып үлгерді.
Бернардо Сильва назарларыңызда айваланға кіріп үлгерді. Гюндаган орталығында Яя Туре бар. Ивуарлық футболшы допты денесімен жауап алды. Бенджамин Менди Кайл Уокерге тастады. Уокер болса қайтадан орталық алаңға, бірақ қателес. Енді қазір Бексултан Төлеметовтың қарсы шабуға шық бететін жақсы мүмкіндігі бар еді. Рос Баркли, Стерлинг, бірақ Стерлингтің асырған пасы жеткен жоқ. Рос Баркли қапталдан допты ойынға қосып отыр. Ходсон одай болған бұл жерде. Альваро Моррата, испаниялық шабуылшы финтпен қарсыластың айбалаңына кірді. Соққы және Брахим Диас бұл жерде допты қайтарды. Офсайд бұл жерде, ешқандай гол емес. Ойыннан тыс қалды Альваро Моррата. Әйтпесе хет-трикті, хет-триктің авторын біз көретін едік сіздермен бірге. Азар алаңға шықты. Калум Ходсон Одой алаңнан кетіп бара жатыр. Енді бұл тағы да айтып өтейік, барлық футболшылардың рейтингі 85, сондықтан да Азар ойнады, Криштиану Роналду ойнады, Месси ойнады, онда тұрған ешқандай айырмашылық жоқ. Бұл жерде барлығы да киберспортшылардың өздерінің шеберліктеріне тікелей байланысты болады. Брахим Диас Яя Тореге қалдырды. Жәнібек Сәлімнің соңғы шабуылдарының бірі Габриэль Жезустың тепкен соққысы еді. Алайда тағы да Куртуа бұл допты қайтара білді. Қараңыздар, әдемі соққы және әдемі сейф. Егер Петя сейфтердің рейтингін жасайтын болса, Куртуаның осы сейфін ал. Бұрыштама добы Жәнібек Сәлім ойната салғанда жөн көрген екен Брахим Диас, бірақ оған оның асырған пас әртесіне жеткен жоқ. Гюндаган қазір Жәнібек Сәлімді жеңіп жатыр деп айтуға келмейді. Жеңіліп жатса да шабуылдан қайтар емес. Яя Туре Запакоста қайтарып үлгерді. Альваро Моррата орталық алаңда. Виктор Мозес, Моррата және Азар қазір енді Бексұлтан Төлеметов ең болмаса соңында бір гол соғып кетейін деген ниетпен шабуылға шығып жатыр. Запакоста, Оливье Жиру және осы жерден кездесу аяқталды. Жоқ, аяқталған жоқ. Оливье Жиру ойыннан тыс қалып кеткен екен. Офсайд, ешқандай да күмән жоқ. Оны міне бейне қайталаудан да көріп отырмыз. Не, тағы да Бексұлтан Төлеметовтің шабуылы. Виктор Мозес орталық алаңға тастады. Рос Баркли енді 85 болса да шаршақ қалған. Қадірменді көрермендер, бұл кездесуде өз мәресіне жетті. Және бұл кездесуде Жәнібек Сәлім 5-2 есебімен қарсыласын тасталған етіп отты да турнир кестесінде 3-ші орынға көтерілді. Бұл жігіттің еншісінде енді 26 ұпай бар екенін айта кетейік. Келесі турда Жәнібек Сәлімді қиын қарсылас күтіп отыр. Елжан Амангелдіге қарсы ойнайды. Бексұлтан Төлеметов болса Олжас Есентаевпен кім мықтыны анықтайтын болады, қадірменді көрермендер. Что ж, дорогие друзья, на этом 13-й тур у нас заканчивается. Давайте еще раз быстро пробежимся по результатам этого 13-го тура. В среду было сыграно 4 матча. Анет Илиусинов
сыграл в ничью 2-2 с Исламом Бакытовым. Кирилл Иванов также разделил очки с Муратом Нурхожаевым 1-1. Ильдар Кульчманов, Алмаз Касымжанов также, счет был на табло зафиксирован 2-2. Ельжан Аманкильды оказался сильнее Амана Карабекова со счетом 2-1. Ну а в четверг Артур Малинин проиграл Равшану Бабаеву со счетом 3-4. Арман Пирманов разошелся миром с Даулетом Гановым 2-2. Муслим Сагимбаев и Олжас Сентаев также не выявили победителя. Там был счет зафиксирован 0-0. И Бексултан Тульметов крупно уступил Женебеку Салимку со счетом 2-5. 13-ші турдан кейінгі турнир кестесі көш басында Олжас Есентаев келе жатыр. Еншісінде 34 ұпай бар. Екінші орында Елжан Амангелді. Бұл жігіттің еншісінде 32 ұпай. 2 ұпайға дейін қазір Олжас Есентаев айырмашылығын қысқартты. Үздік үштікті Жәнібек Сәлім түйіндеп отыр. Жәнібектің еншісінде соңғы жеңісінен кейін 26 ұпай болды. Турнир кестесінің соңғы сатысында Әнет Елеусінов жайғасқан. Атыраулық киберспортшының еншісінде 5 ғана ұпай бар. 15-ші сатыда Дәулет Сақтағанов. Қостанай облысының намысын қорғайтын бұл жігітте 6 ұпай бар. Ал Кирилл Иванов болса 14-ші сатыда 7 ұпаймен жайғасқан. Бұл тур барысында Арман Пірманов 9-ші сатыға түсіп қалды. Өткен турда үздік бестіктің қатарында жүрген шымкенттік спортшы бұл турда ұпай жоғалтты да қазір 18 ұпаймен 9-ші орында келе жатыр. 14-ші турда Ислам Бақытов Артур Малининмен кездесетін болады. Бұл турдың шымылды қашар кездесуі. Одан кейін Олжас Есентаев және Бексұлтан Төлеметов арасындағы ойынды тамашалаймыз. Дәулет Сақтағанов 14-ші турда Мүслім Сағымбаевқа қарсы ойнаса, Равшан Бабаев пен Арман Пірманов арасындағы керемет кездесу келесі турда бізді күтіп тұр. Ну а 5 апреля еще 4 матча мы сможем наблюдать на нашем телеканале. Также в 19:30 Женебек Салим против Ельжана Аманкильды. Центральный матч 14-го тура. Алмаз Касымжанов против Анеты Илиусинова. Мурат Нурхожаев против Ильдара Кучманова. И Аман Карабеков против Кирилла Иванова. На этом, дорогие друзья, наша трансляция подходит к концу. Довольно-таки интересно прошел этот 13-й тур, несмотря на большое количество ничейных результатов. Но все же он нас порадовал. Спасибо Женебеку Салиму и Бексултану Тулеметову. Все это время с вами были я, Петр Воликов, и мой коллега Уалихан Косанбай. Увидимся через неделю. Пока.